Сәлем достар, Рухани Storytelling каналына қош келдіңіздер. Киіздің неден пайда болғаны туралы әңгімелейтін боламыз. Нұх кемесінде келе жатқанда қой мен түйе сияқты жануарлардың жүні түлеп жерге түсе бастайды. Ол заманда малдың түгін кәдеге асыратын ақыл-ой әлі дамымаған еді. Түлеп түскен қылқыбыр малдың тұяғына езіліп жата берді. Жануарлар оның үстіне зәрін төгіп, аяғымен таптай түсіпті. Топан суы бітемін дегенше әлгі жүн-жыбыр зәрге иленіп, тұяқпен тапталып қатты киізге айналады. Нұх қазығұртқа келген соң малдың бәрін шығарып, кеменің ішін тазалайын десе, еденде төселіп жатқан киізді көреді. Сыртқа алып шығып, жерге жайып еді, төсенішке айналды. Жамбасын жылытты. Үйінің сыртын қаптап еді, киіз үй болып шыға келді. Суықтан қорғады, киізді қиып етік, қалпақ, кебенек тігіп алды. Дорбамен қап жасады. Тіпті бесіктегі немересінің түтігінде киізден қиды. Осылайша алғашқы рет киіз басу өнерін адамзатқа үлгі етіп қалдырды. Ең алғашқы киіз қазығұртта жасалғасын, бұл өнер қазақ жұртына айрықша дарыпты. Олар киізді ою-өрнекпен байытып, текемет, сырмақ, түскиіз, откиіз, сырдақ сияқты әдемі төсеніштерді дүниеге алып келіпті. Әрі қарай жүннен жасалған бұйымдардың денсаулыққа пайдасы туралы әңгімелейтін боламыз. Киізді қой жүнінен жасаймыз ғой, ал қой жүнінің жылу реттейтін қасиеті бар. Дәрігерлердің пікірінше, құрғақ жылу суық тигенде бірден бір ем. Жүннен жасалған киімдер мен бұйымдар жараның тез жазылуына, сынықтың тез бітуіне көмектеседі. Қой жүнінде ланолин деген табиғи май болады. Ал ланолин бағалы өнім. Ол түрлі майлар мен кремдердің негізі ретінде қолданылады. Ланолин 35-37 градус температурада ериді, әрі теріге тез сіңеді. Бұлшық етке, тамырларға, омыртқаға, тыныс алу жүйесіне оң әсер етіп, қан айналысын жақсартады. Жүннің емдік қасиеті бар. Мәселен, ит жүнінен тоқылған киімді ревматизммен ауырған науқастар кисе пайдалы. Тіпті ертеде адамдар бастарын шарқатпен таңып, сол арқылы тіс немесе бас ауруларынан айыққан деседі. Жүннен жасалған бұйымдар әсіресе ревматизм, остеохондроз және радикулитпен ауыратын науқастарға ұсынылатын болған. Киіз ұлтарақтары қан айналымды реттеп, аяқтың шаршағандығы мен ауырғандығын басады. Суық тиюмен түрлі аурулардың алдын алады. Сондықтан киізден, анығы жүннен жасалған киімдер тері астындағы қан айналысын жақсартады, адам терісінің қартаюын тежейді. Біздің елде киізге аса қызығушылық танытатындар саны күн санап өсіп келеді. Киіз бұйымдарына сұраныста баршылық. Менің каналыма тіркеліп, қолдауларыңызды сұраймын.